облыста жұмыссыздық пен жұмыссыздар саны артып барады. Себеп жалақас. Өңірлік жұмыспен қамту картасы бойынша 2022 жылы ұлттық жоба шеңбері аясында жаңа жұмыс орындарының жоспары 10-нан асып жығылады. Жұмыспен қамту шаралары бойынша орындалуы керек жоспар 5000-нан асады, ал оның атқарылуы 10%-ға артқан. Нақтырақ айтқанда 6264. Облыста осы жылы 1989 адам жұмысқа орналасқан. Сондай-ақ 5157 бос жұмыс орындары электрондық еңбек биржасында жарияланған. Былай айтқанда, әркім өзінің енді жұмысымен айналысып жатқан болар. Бірақ осы ұлттық жобалардың аясында құрылып жатқан жұмыстың тікелей өздеріңіз қадағалап отырғанын мен көріп отырмын. Мен сіздердің қазір баяндамаларыңда айтқан өздеріңіз өзін бойынша, әр өздеріңіз бойынша мен айтып отырмын. Бірінші, бұрын қойылған меже деген не сөз? Біз межені өзгертеміз деген. Бүгінгі жиынға қатысқан облыс әкімі Серік Шапкенов өңірдегі жауапты басқарма басшыларына сөгіс жариялады. Себеп, тапсырма орындалмаған, басқарма басшыларының оған тұшымды жауабы жоқ. Жұмыстары қанағаттанарлықсыз. Ұлттық жобалардың аясында ашылған жұмыс орындар мен оған орналастырған азаматтардың санын бәрі нақты көріп отырсыз ғой. Егер жоспар бойынша 4817 жұмыс орнын ашамыз десек, оған қазіргі таңда 1989 адамға жұмыс орналасқан. Значит, жұмыс орындарын біз былай қарасақ бар деп айтамыз, бірақ жұмысқа орналасқан азаматтарымыз азғантай. Әрине азғантай, себебі жалақаз және елімізде шетел азаматтары көбейіп кеткен. Өйткені екі қолға бір күрек табушылар солар. Тіпті жұмыс беруші орындардың жалақысы жәрдемақыдан азғантай деп шағым білдіретін көрінеді жұмыссыздар. Осы орайда облыс әкімі әр басшыға міндеттерін шегелеп тұрып ұғындырды. Ұлттық жоба аясында атқарылар жұмыстарды қадағалау, жұмыссыздарды жұмысқа орналастыру бұл міндет. Нұржол Жақсылық, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.